Баршаға сәлем! Бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Ирина Қайратовна шоуы дебютті фильмін шығарады. Астана опера театры бүлдіршіндерді жаңа қойылыммен қуантпақ. Мейрамбек Беспаев 45 жасын дүркіретіп атап өтті. Көпке ерекше стильмен танылған Ирина Қайратовна шоуы санаулы күннен соң дебюттік фильмін жарыққа шығармақ. Өнерлі жігіттерден құрылған ұжымның таспалаған жобасы «Закладка» деп аталады. Туындыда басты рөлдерді белгілі әзілкеш Азамат Мұсағалиев пен Денис Дорохов сомдайды. Желіде жарияланған туындының трейлеріне назар аударсақ, шығарылымда Қайрат Нұртас, Дәурен Айдарқұлов, Гүлназ Жоланова, Дулыға Ақмолда, 91 тобының әртістері де бой көрсетеді. Айта кетейік, Ирина Қайратовна тобындағы режиссер Қуаныш Бейсековтен бастап, Илья Гуменный, Алдияр Шапарханов, Азамат Маркленов, Жаслан Оң Қарф барлығы бірдей көңілді тапқырлар клубында ойнаған. Мен сені ұмытпаймын, ұмытпаймын. Сезімді саған деген, саған деген суытпаймын, суытпаймын. Өзіңсіз ойда мені айда демі жылытпайды, жылытпайды. Ұмытпа сен де мені, мен сені ұмытпаймын. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Мейрамбек Беспаев 45 жасқа толуына орай дүркіретіп той жасады. Өнер иесінің туған күніне ет жақындары мен жұлдызды достары тегіс келді. Әнші жаңа жасын оңтүстік Астананың қымбат мейрамханаларының бірінде атап өтті. Беспаевтың қуанышына өнердегі ұстазы Алтынбек Қоразбаевтан бастап, Сәкен Майғазиев, Кенжебек Жанабілев, Ернар Айдар, Мәдина Сәдуақасова, Нұрболат Абдуллин, Қайрат Нұртас, Айгүл Иманбаева, Арман Дүйсенов, Сейфуллин жолбарысында өнер жұлдыздары жиналды. Отбасын үнемі жұрттан жасырып жүретін Нұрболат Абдуллин тіпті жұбайымен қолтықтаса жеткен. Жұлдызды қонақтар Инстаграм парақшаларында мерекелік шарада түскен фото суреттер мен бейне жазбаларын бөлісіп әлек. Қырық дегенін жігіт дедім, биік беделі солай. Қырық дегенін үміт бедедім. Күні кетсін бағымын, сағындым, сағынышты жамындым, жанымнан табылдым. Танымал әнші Тамара Асар кішкентай сәбиімен үйде отырғандықтан тойға бара алмаса да, Мейрамбек досына сый-сыбағасын беріп жіберіпті. Ал жүрек жарды тілегін инста парақшасы арқылы жеткізген. Тамара ханым, сенің әнің, сенің әнің сан сезімді ақтарсын. Сенің үнің жүректерде сақталсын. Ән жүрегі, Мейрамбегі қазақтың деп ұзын сонар тілегін әдемі өлең жолдарымен сапақтаған. Ендеше бізде қоңыр дауысты қазақ Мейрамбегін жаңа жасымен құттықтаймыз. Ұлтанып тұрып күндей күлемін, достен дұштанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім. Ұлтанып тұрып күндей күлемін, достен дұштанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім. Ақшақар мен жеті ергежейлі ертегісін балақайлар енді елордалық Астана опера театрының сахнасынан тамашалай алады. Ерекше хореографиялық стиль, музыка жанрындағы мюзикл, көз тартарлық сахна декорациясы және көпке белгілі оқиға желісі көрермендерге айтарлықтай әсер сыйлары сөзсіз. Ағайынды Гриммдердің ертегісінің желісі бойынша қойылатын либреттоның авторы Дюла Харангазо спектакльді венгриялық композитор Тибора Кучаканың әуенінің сүймелдеуінде сахналайтын көрінеді.
Өнер ұжымы ұсынатын қойылымның ең алғашқы премьерасы Эстония ұлттық операсында 2008 жылғы ақпан айында өткен еді. Венгриялық композитор Тибора Кучак және хореограф Дюла Хрангазомен жазылған «Ақшақар мен жеті ергежейлі» балеті туындының авторларына әлемдік атақ әкелді. Спектакль 120 рет Венгр мемлекеттік операсында Эркель театры мен Сегет қаласында Ашық аспан астындағы фестивальде көрсетілді. Ағайынды Гриммдердің «Ақшақар мен жеті ергежейлі» ертегісін білмейтін бала жоқтың қасы. Шығарма жетім ханшайым мен үнемі айнадан әлемдегі ең сұлу кім деп сұрайтын оның зұлым өгей шешесі жайлы. Ақшақарға деген қызғаныш патшайымды қастандыққа итермелейді. Ол қызметшісіне қызды орманға апарып, көзін жоюды бұйырады. Алайда ханшайым ергежейлердің үйіне жасырынып үлгереді. Кішкентай көрермендер ақшақарды өгей шешенің қудалауынан кім және қалай құтқаратынын тамашалайтын болады. Сондай-ақ жақсылық пен жамандық, сенгіштік, кіршіксіз әрі шынайы адал махаббатты баяндайтын балет ертегі ересектерді де елітетіні анық. Қойылымда Астана балет театрының жетекші солисі Мадина Беспаева мен Аделина Төлепова және Бақытгүл Испанова, Ғалымжан Нұрмұхамед басты рөлдерді сомдайды. Ал Ханзаданың образын Далер Запаров пен Данияр Жұматаев кейіптейді. Жағымсыз патшайымды жеткізу Еркежан Жүнісова, Гаухар Усина және Әнел Рүстемоваға сеніп тапсырылған. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Пост Малон лақабатымен танымал американдық музыкант Остин Пост пен канадалық әнші The Weeknd бірлесе отырып One Right Now атты туынды ұсынды. Бұл 80-ші жылдардағы электропоптан шабыттанған әртістердің алғашқы бірлескен жұмысы болды. Трек жуырда шығарылатын Пост Малонның жаңа альбомына енеді. One Right Now әні Пост Малонның 2021 жылғы екінші шығарылымы болды. Бұған дейін музыкант Motley Crue әнін ұсынған болатын. Ал The Weeknd болса бір жыл ішінде бірнеше бірлескен туынды жазды. Атап айтар болсақ, Doja Cat пен бірге You Right, Kanye West пен бірлесіп Hurricane, Swedish House Mafia топымен бірігіп Moose to a Flame әнін орындады. Диснейдің «Ақшақар» фильмінде Галь Гадот зұлым патшайымның кейпінде төбе көрсетеді. Ханшайымның рөлін Рэйчел Зеглер сомдайды. Фильмді өрмекші адам фильмі арқылы аты мәшһүр болған танымал режиссер Марк Уэбб таспалайды. Түсірілім жұмыстары келесі жылға жоспарланған. Еске салайық, 1973 жылы жарыққа шыққан «Ақшақар» және «Жеті ергежейлі» мультфильмі Диснейдің алғашқы толық метражды анимациялық жобасы болды. Жалпақ жұртқа «Один дома» деген атпен танылған «Үйде жалғыз қалғанда» комедиясының жаңа нұсқасы көрермендерді тағы қуантпақ. Фильм Disney стримингтік платформасына 12 қарашада шығады. Трейлерде кішкентай Макстың қарақшылар үшін құрған тұзақтары көрсетіледі. Жаңа туындыдағы кейбір көріністер көрерменге таныс болып көрінуі әбден мүмкін. Мысалы, бүлдіршіннің үйдің кіреберіс жолына су шашып, қатқан мұзға қарақшыларды омақаса түсіруі. Режиссер түпнұсқадағы тұстардан тағы да өзге көріністер алынатынын жеткізді, бірақ барлығын бірдей ашып айтпады. Артики Асти тобы ресми парақшасында өнер ұжымындағы Анна Дзюбаның кететіні жайлы жазба жариялады. Әнші мансабын енді жеке тұрғыда жалғастырмақ екен. Ал Артик жаңа солист іздейді. Бүгіннен бастап біздің жолдарымыз бөлінді. Анна өзінің жаңа жолын бастайды. Ал Артики Асти тобы жаңа құраммен өз қызметін жалғастырады деп жазды Артем Умрихин. Биыл бұл топқа 10 жыл толып отыр. Ғаламторда Морбиус фильмінің жаңа трейлері жарыққа шықты.
басты рөлде Джаред Лето ойнайды. Туынды желісі бойынша Майкл Морбиус бала кезінен сирек кездесетін қан ауруынан зардап шегеді және бүкіл өмірін дертіне шипа іздеуге арнайды. Бір кезде ол іздегенін жарқанаттардың қанынан тауып, өзіне қауіпті тәжірибе жасап, нәтижесінде құбыжыққа айналады. Фильм «Өрмекші адам» және «Веном» фильмдерін ұсынған компанияның қолдауымен таспаланған. Морбиус фильмінде Джаред Летомен бірге Майкл Китон, Джаред Харрис, Мэтт Смит және Тайрес Гибсон ойнайды. Ал режиссері Даниэль Эспиноза. Фильм кинотеатрларда 20 қаңтарда көрсетіледі. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Денслямова хедлайнер үшін.